Ал оңтүстік Корея тұрғындары қазақ киносын тамашалады. Бүгін Орталық Азия елдерінің Наурыз мәдени фестивалі аясында режиссер Әділхан Ержановтың «Сарымысық» фильмінің премьерасы өтті. Корея Орталық Азия ынтымақтасты форумының хатшылығы ұйымдастырған картиналардың көрсетілімі 19 Наурызда басталып, 3 сәуірде аяқталады. Кинотеатрға кіру тегін, бірақ коронавирусқа байланысты залдағы орын саны шектеулі болды. Билет жетіспегендіктен онлайн тамашалады. Қазақстандық «Сарымысық» фильмінің әлемдік премьерасы былтыр қыркүйек айында Венеция кинофестивалінде өткен болатын. Оңтүстік кореялықтар орталық Азиядағы 5 елдің мәдениетін түсіну үшін тәжірибе алмасу маңызды. Сондықтан біз 2019 жылдан бері Наурыз мейрамына арнаған фестиваль өткізіп келеміз. Наурыз Орталық Азияда жаңа жыл мерекесі. Фильм арқылы мен Қазақстанның кеңдігімен таза ауасын сезіндім. Ол бізге коронавирус жағдайында өте қажет. Сіздің елде болған жоқпын, бірақ мені көп нәрсе қызықтырады. Сондықтан келдім. Бұл қойылым арқылы Қазақстанды көргендей болдым.